Сәлем, сәлем, достар! Адина, Мадина тағы да сендермен бірге. Достар, сендер көп күткен, көп сұраған бізде фан встреча болады. Иә, достар, бізде ең бірінші рет фан встреча болады. Сол Сол үшін біз өте қатты қобалжып тұрмыз. Иә, ол Нұр-Сұлтан қаласы, Ақмешіт 9/2 адресінде болады. Және- Тинс Астана деген кафеде болады. Иә, біз сендерді асыға күтеміз және де өте қызықты болады: караоке, вкусняшкалар және сендерге біз кішігірім сыйлықтар дайындап қойдық. Сол үшін міндетті түрде келіңдер. Және басқа қаладағы біздің тіркелушілеріміз, сендер қобалжымаңдар. Мұңаймаңдар. Біздің екінші фан встречамыз мүмкін сендердің қалаларында болады. Комментарияның астына сендер қандай қаладан болатындарды жазып кетіңдер. Біз міндетті түрде қараймыз, қандай қалада көп подписчик болады, біз сол жерге міндетті түрде келеміз. Ал біздің фан встречамызға келіңдер, біз сендерді асыға асыға күтеміз.